Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, қадірменді көрермен, Қазақстан ұлттық арнасында Қазақстан Республикасына еңбек сіңген спорт қайраткері Нәби Момыновты еске алуға арналған халықаралық турнир Тараз қаласы Бауыржан Момышұлы атындағы атшабар. Микрофон алдында Нұрсұлтан Құдайбергенұлы. Құрметті көрермен, бүгін сіздер Батыс Қазақстан облысы мен Байзақ ауданы Көкпар командасында арасындағы кездесуді тамашалайтын боласыздар. Бұл кездесу осы турнирдің 7-ші кездесуі болып табылады. Сонымен қатар бүгін біздің студиямызда қонақта елімізге танымал атбегі Гауһарбек Досыбаев. Гауһарбек аға, студиямызға қош келдіңіз. Ассалауму алейкум, әлеумет. Бірге тамашалайық Көкпарды. Сең-сең бүркін әзертік деп ақ қардан. Қарт қаратау қарай қаптау қапталдан. Ат қосқанның кеудесінде үміт, ат қосқанның кеудесінде тәттерман. Міне Көкпар басталайын деп жатыр. Тамаша. Байзақ Батыс Қазақстан облысының құрама командасы мына топты өнер көрсетеді. Армат Сәрсекенов, Манарбек Бектияров, Ақтілек Сәрсенов, Жәнібек Бисекешев, Мұхамеджан Сәрсенбаев, Бақытжан Дәуренбеков, Жайдар Құралбаев, Мақсұт Сәбдіналиев, Азат Жидебеков, Шәріпбек Тастанбеков, Нұралы Бұздаев, Алмас Қадыров. Команда жетекшісі Нұрлан Тахамбетов, команда жаттықтырушысы Армат Сәрсекенов. Ал Байзақ ауданының Көкпар командасы мына топты өнер көрсетеді. Нұржігіт Әбдірақов, Мұсабай Сәрсебаев, Қайсар Махамбетов, Ешжан Құрманбай, Олжас Желеубай, Бекболсын Әбдірасулов, Болатбек Әлімбетов, Болат Исмайылов, Азамат Құлдыбаев, Алмас Сейітов, Темірлан Сейтбеков, Асқат Әлімқұлов. Команда жетекшісі Бағдат Момынов, команда жаттықтырушысы Қайрат Жұманқұлов. Ал бүгінгі ойынның төрешісі Әжамалбек Тұратбеков, қапталдағы төрешілер Нұрхан Айтбаев, Бақтияр Әзіқанов, Сейдулла Жәлелов. Гауһарбек аға, әрбір Көкпар ойында біз осы тұлпарлардың бабымен, сынына, сонымен қатар деңгейін әңгімелеп жүрміз. Ал енді осы Көкпар ойындағы ат әбзелдеріне назар салатын болсақ, жалпы Көкпарда ат әбзелдері қандай болғаны дұрыс? Бұл ат әбзелдері негізінен өзіміздің қазақы ер артындағы мынау қапталы аяқ тірейтіндей болатын. Ал үзеңгісі, Көкпар үзеңгісі ауырлау аяққа ыңғайлы болу керек. Сонымен қатар, ал енді мынау аттар Көкпарда көбіне құйысқан өмілдірікті кемірек пайдаланамыз. Ал енді негізінен жүген тартпа, екі қос тартпа болады. Сондықтан іш тартпа және сырт тартпа. Сондықтан мінекей ат үстіндегі азаматтарды қарап отсаң өте ыңғайлы. Ал енді сонымен қатар бұның аттың басында көбіне күміс жүген болған атқа жарастырады жануар. Ал енді сондықтан айыл тұрман лайық болса, шабандоз ыңғайлы жақсы отырады. Сондықтан Көкпар көрейік, Көкпар шабайық. Тамаша, рахмет. Яғни ат әбзелдері әр қайсысы өз орнында болатын болса, аттың да дұрыстап шабуына, сонымен қатар шабандоздың үстіндегі түрлі әрекеттерді жасауына зор мүмкіндігі болады дейсіз ғой. Тамаша. Олай болса, Гауһарбек аға, мінекей. Ұмтыл міне басталды. Шабандоздар командаға бастауға рұқсат берді. Шеңберде қазір серке жатыр міне. Шабандоздар бір минуттың ішінде көтеріп алып кетуі тиіс. Мінекей қазір Батыс Қазақстан облысының шабандоздары шабуылды күшейтіп, мына жерде тартыстың көрігін қыздыра кетіп жатыр. Бірақ байзақтық шабандоз Қайсар Махамбет бірінші болып тақымына басып алды. Қазір қазандықтың тура түбіне жақындаған болатын, бірақ қарсыластарының қорғанысы мықты болды бұл жерде. Мінекей сол Қайсар Махамбетов қазір тұлпарының бауырын бір мәрте жазып алып, бүркітпен қазір шабуылға шыққан сәтін көріп отырмыз. Қайсардың айла тәсілі қандай аға? Өте керемет. Оң тақымында ыңғайлы, ал бірақ командалас жолдастары көмек беру керек. Мінекей Батыс Қазақстандық жігіттер атты қарсы қойып, міне командалас жолдастары көмекке келді. Тұлпар тізгіннен тартып алға шығуына мүмкіндік жасап жатыр, бірақ Батыс Қазақстандықтардың қорғанысы мықты сияқты мына жерде. Қорғанысы тасқамал болып тұр. Бәрекелді, бір-бірден айдап кетіп аналарды. Міне қазандыққа жақындатпауда. Осы сәтте қандай әрекеттер жасаған дұрыс деп ойлайсыз? Негізінен аттың басы қайын болса, шалт қимылмен артқа қайыратын болса, өзінің командалас жолдастарыма тастап қоятын мүмкіндік болып еді. Ал енді міне тағы да мінекей Батыс Қазақстандықтар
қазандық жағынан қорғап, қазандыққа жақындатпай жатыр. Өкірте тартуда неге? Командалас жолдастар, қарсылас. Бұл жерде енді командалық әріптестердің көмегі үлкен қажет. Бір-бірден шабандоздар ұстап алу керек. Негізгі тактика солу керек. Мінекей қазір сол Байзақыр өздерінің алғашқы салым болды. Тайында мықты екендіктерін байқатты. Бұл жерде ерекше атап өтіп кетуіміз керек. Қайсар Махамбетов 1986 жылы туған, Жуалы ауданы Қошқарата ауылының тумасы. Тұлпары бүркіт ойынның екінші минутында салымға қол жеткізді. Қараншы қалың додан ортасынан жұлып алып шығуы да бұл. Қарсылас командалар қолдары жетпей қалды тартып алуға. Аналар әдемі салым салды. Ұмтылыстарын қарашы қарсыластардың. Бәрекелді. Тұлпарларың та деңгей жаман емес аға? Жақсы, өте жақсы. Биылғы жыл Батыс Қазақстанның командасы өте жақсы дайындықпен кепті. Өстіп басқа облыстардың командалары да дайындықты күшейтсе, жылдан жылға көкпарымыз алға баса береді. Есеп 1-0. Байзақ ауданы әзірге алда келе жатыр. Кіші шеңберде серке жатыр. Шабандоздар бір минут ішінде көтеріп алып кетуі тиіс. Мінекей қорғаушылар қорғаны керемет. Батыс қазақстандық шабандоз әдегінен іліп алған еді, бірақ байзақтықтар мүмкіндік бермей жатыр аға, көтеріп алуына, тақымына басуына. Міне қарашы, айналайын қолдарыңнан шабандоздар. Ат осындай еңгезердей аттың үстінен керемет кеуде тастап ілуде. Шеберлік қой. Иә, шеберлік. Ал енді бұлар бір бірін қағып, бір біріне көтеріп алуға мүмкіндік бермесін. Осындай сәттерде қандай тәсілді жасаған дұрыс аға? Мысалға қараңыз, кіші шеңберде жатыр шабандоздар, бір минуттың ішінде көтеріп алып кетуі тиіс. Сол сәттерде бірінші кезекте аттың әрекеті дұрыс болу керек. Мына жерден жаңа өзіңіз байқадыңыз, мен жекпе-жек енді, мен жекпе-жекке бастырды. Жекпе-жек басталды. Жайдар Құралбаев пен Нұржігіт Әбдірахов ортаға шықты. Мына Батыс Қазақстан облысының тұлпарына назар салып қарасаңыз аға, кіші денелі болса да егесін серкені көтеріп алуын көп ыңғай жасайды. Анау жамбылдық лазердің бір әрекетін қайталайтын сияқты. Қараңызшы, міне атты бұл жақсы дұрыс дайындаған атты. Бұл өте бір осындай командалық көкпарға үйретілген аттар. Осыны осылай етіп барлық жерде барлық командалар аттардың талабы бар аттарды осылай үйрететін болса, бұл өте бір қызық болады. Мінекей Батыс қазақстандық шабандоз өз әлсіздік танып жатқан сияқты. Шырет көтерді, бірақ қарсыласын біле алмай жатыр. Тұлпары бірақ дұрыстап көтеруіне мүмкіндік жасап жатыр. Иә, ат өте жақсы барып жатыр. Айып жоқ, өзінде болып жатыр, шабандоздың өзінде. Тағы да солар айып өзінде болып жатыр расында. Мына тұлпардың дайындығы, серкені көтеріп алуына ыңғай жасауы барлығы дұрыс келіп отыр, бірақ үстіндегі шабандоз дұрыстап іле алмай жатыр. Сәл бостық батыр. Қараншына серкені жақындап, қараш аттың жануардың қандай мүмкіндік беріп тұр. Тамаша, серкені басып алды, басып алды. Енді бұл жерде командалық әріптестері көмегін тигізу қажет. Байзақтық шабандоз нөмірі бірінші Нұржігіт Әбдірақов серкенің сирағына жармасып тартып алуға әрекет еткен болатын, бірақ ол нәтижесіз болды. Қазір Батыс Қазақстан облысының шабандоздары мінекей қазандыққа жақындап екеулеп келіп келесі салымға қол жеткізді. Есепті теңестірді Батыс Қазақстан облысының шабандоздары. Есеп 1-1. Міне екі жақ тең екен. Нұралы Бұздаев аға бұл жерде. Нұралы Бұздаевтың салымын көріп отырмыз. Нұралы Бұздаев ерекше суырылып шықты. Командалық әріптесінде бұл жерде көмегі көп болды. Қиналмастан дұрыстап мұқтылап тұрып келесі салымға қол жеткізіп отыр. Жарайсындар, Батыс Қазақстан олсын шабандоздары шебер өнер көрсетіп жатыр. Бәрі келді, мені көтерді. Атты тоқтатпастан көтерді. Бұл жерде Батыс Қазақстан облысының шабандозы Армат Сәрсекенов, осы команданың капитаны, талай бәсекелерде топ бастап жүрген шабандоз деп айтсақ та артық айтпағандығымыз болар.
Бірақ Серке ойын алан сыртынан шығып кетті. Ортада жекпе-жек сайысы. Тағы да сол тораптың өнері. Бұл жерде жирен атағы. Нұржігіт Әбдірақов пен осы Байзақ ауданының шабандозы ортада өнерін салып жатыр. Қараншы мына жирен айғырдың. Жолап қызар емес. Мінекей тағы да Батыс Қазақстан облысының шабандозы Серкені бірінші болып тақымына басып алды. Аттың бұл жерде денесінің ірілігін қажеттілігі болмай тұр ғой, тек тактиканы дұрыс меңгеруінде болып отыр ғой. Бұл аттың өзінің осы көкпарға деген талабы өте зор. Ал бойының кішілігін басқасын пайдалануға мүмкіндік бар. Жерге жақын болады шабандоз. Ал енді басқа атты жолатпастан өз денесі кіші болса да жақсы меңгеріп жатыр. Ол алаңда. Өз алаңын жақсы меңгеріп жатыр. Әлі де болса Серкен ешкімге бермей тақымына басып алып жүрген сәтін көріп отырмыз. Сәл енді бұл жерде шабандоздың шеберлігі қажет болып тұр. Мінекей қазір командалық әріптесін Серкені көтерткізіп жіберді. Шабуылға шықты. Міне енді бұл шабуылға көтерді. Серке ойын алаңы сыртына тағы да шығып кетті. Байзақтардың қорғанысы мықты болып тұр. Бәрекелді. Бәрекелді, олар қорғаныс солай болып шетке шығарып жіберіп отыру керек. Ортада жекпе-жек сайысы. Темірлан Сейтбеков шықты. Бірақ Жайдар Құралбаев Серкені бірінші болып көтеріп алды. Бірақ Темірланның білегін күші көп болды ау деймаға. Бірден ана Серкені тақымына басқан жерден жұлып алды да Серке жерге түсіп қалды. Енді барлық ойыншылардың ойнауға мүмкіндігі бар. Өйткені арадан шығып кетті көп бір. Мен керемет тартыс. Артында ал. Әй, артын алды, бәрекелді. Жирен қасқа мен. Серке қазір байзақтықтарда. Байзақтық шабандоздар қалай болар екен? Не деген тартысаға, қараңызшы мынау. Батыс Қазақстан облысының шабандозы мінекей тағы да сол Нұралы шабуылға шықты. Бұл жерде командалық әріптесі Бақытжан Дәуренбеков қазір көмекке келген екен. Бақытжанға енді командалық әріптестерінің көмегі өтті. Бұл жерде қажет болып тұр. Мына қалың додан артасын сорылып шыға алмай жатыр. Мінекей қазір қазандыққа жақындаған сәті. Тамаша! Тамаша! Салым болды. Тамаша! Бақытжан Дәуренбеков. 1977 жылы туған. Жамбыл облысы Жуалы ауданының тумасы. Тұлпары Байторы ойынның 13-ші минутында салымға қол жеткізді. Тамаша Бақытжаным мына жерде тамаша ерлігін бәріміз байқадық. Бір қолымен лақтырған екен аға. Бәрекелді. Бұл әрекетті қалай бағалайсыз? Атты қарасаш, атыңға беріп тұр ғой. Ат өзі сол жағын салып тұрып кәдімгі. Шабандозға мүмкіндік беріп тұр, қара. Кеудесін тіреп қазандыққа. Қандай сауырынан қанша соққылар болса да соған дес беріп, өзі бір айналып келіп шабуының өзі бір шеберлік қой. Тұлпардың да шабандозының тақымын сезгендігін байқап отырмыз. Міне. Кішченберде жатыр Серке. Төреші сырық берді. Кішченберде міне деген нағыз ұлы көкпардағы таластай болып жатыр. Мына жердегі көкпарға талас. Екі команда да деңгейлес екен. Деңгей бірдей байқадыңыз ба? Иә, деңгей. Қандай бір әрекеттер жасасын, шабуылға шықса да, қорғаныстық күшейтсе де, осы Байзақ пен Батыс Қазақстан облысының құрама командасының деңгейлері бірдей болып отырған сәтін байқадық. Енді алдағы уақыт көрсетеді. Мүмкін Байзақтық команда болмаса, Батыс Қазақстанның командасы алға шығуы мүмкін. Енді бәрібір ойын болғаннан кейін біреу жеңу керек дегендей аға. Бәрекелді, аттары да сайлы екен. Екі жақтың аттары да жақсы өте. Көкпарға деген бейімдері, балдарды міне көрдің ба, жата тартып жатыр. Не деген керемет тартыс. Әне командаласын жетектеп алып кетті. Байзақтар қазір шабуылға шықты. Байзақтықтар тұлпарын бауырын бір мәрте жазып алып, қазандықты айнала шауып, шабуылға шыққанды жөн санаған екен мына шабандоз. Қараңыз мінекей қазір қазандыққа жақындады. Командалық әріптесімен екеулеп келіп, Серкені тастауға әрекет етіп жатыр. Қарсылас команда қол салуда, тастатпай жатыр.
Бірақ қайта мінекей. Тұлпарын тізгінеді, екеулеп келіп, тамаша. Салым болды. Байзақтық шабандоз бұл жерде. Нұржігіт Әбдірақов. Нұржігіт Әбдірақов салымға қол жеткізіп отыр. 1975 жылы туған. Жуалы ауданы Шымбұлақ ауылының тумасы. Тұлпары да өзіне сай сондай бір бабына келіскен арғымақен. Қараншы мұны. Екеулеп келіп, бұл жерден командалық әріптесінің көмегін анық байқауға болады. Керемет салым болды. Айналып келіп, тура қазандықтың жанына жақындаған кезінде тұлпары тоқтай қалды. Сол сәтті дұрыс пайдалана білді. Азамат. Орыннан жылжып кетпей тұлпары да сол сәтті әдемі байқап тұр. Басталды, міне басталды. Ұмтыл. Ай, ай деген ай. Байзақтық шабандоз Серген алдыңғы сераннан тарт көтеруіне мүмкіндігі болған етін. Бірақ жерден іле алмай қалды аға. Ұлы көкпар деп айтып жатсыз ғой Гауһарбек аға. Сол көкпарлардың қазіргі көкпарлармен енді ерекшелігі жер мен көктей ғой. Мінекей қазір батыс қазақстандық шабандоз шабуылға шықты. Тамаша! Булит қылып салды оны. Булит. Булит әдісін қолдана білді ғой. Иә. Әдегенде озып келген әй жануар қарағасқа әдемі тұлпар екен. Ал енді жаңағы сөзіңе қарай. Бұл жерден дағы айта кетейік. Ақтілек Сәрсенов 1991 жылы туған. Орал қаласының тумасы. Тұлпары бес қасқа. Қараншы мына. Тура қазандықтың түбіне жақындаған кезін тоқтай қалып, егесінің емін еркін Серкені тастауына мүмкіндік жасады. Ал енді жаңа ұлы көкпар деп отырсың ғой, біз бұл ұлы көкпардың талайын көріп жүрміз. Бұрын кездерде екі жақтың адамы да көп болған кезде 40 жігіт болатын. Екі жақтан 20-20 жігіттен шығып, сол көкпар шабысатын. Ал енді сонымен қатар біздің бұл ұлттық көкпарымыздың жаңағы бірнеше түрі бар. Бұның басы өлмес көкпар, бата көкпар деп жаңағы ауыл-ауыл кішкене бата беріп, ай сай, апта сайын жаңағы сәрсенбі күні сәрсенбі көкпар қылып, жексенбіде жексенбі көкпар қылып үйреніп, содан дам келатыр. Бұл біздің ата-бабамыздың өте ертеден келатқан ойыны. Сондықтан біз бұны жан-жақты дамытудың арқасында осы командалық жүйеге, командалық көкпарға жүйесі дамып келе жатыр. Бұл союздың кезінде біздің Қазақстанның командасы 9 дүркін чемпион болды. Сол кездегі азаматтар Әбілхан Дауылбаев, Саттархан Әбдәлиев, сонымен қатар Жұлдызхан Тайырбековтің әкесі Зұлбұқар Тайырбеков те көп өнер көрсетті ғой. Ол кісілер одан бұрынғы өнерде, ол кездегі Зұлбұқарлар шапқан кездегі шабандоздар Сейділлә жаңағы тұрбаттан шабандоз. Ал Берінеден Әбдәкім Қиянтаев, мынау Шаян Боралдай өңірінен Аяз Дәулетбеков. Сондай мықты азаматтар болды ғой. Тамаша. Ортада жекпе-жек сайысы. Тағы да сол батыс Қазақстан облысының мынау керемет тұлпары ерекше өнер көрсетіп жатыр. Қараншы, байзақтық шабандозды жақындатар емес Серкеге. Төрт тағандап тұрып алған, қай жағынан соққы берсе де шемберді айналдыра жүріп Серкеге жақындатар емес. Әй жануар мынау кішкентай топал торы жирен. Қандай керемет өнер көрсетті. Қараншы, қай жағынан келіп соқса да. Қай жағынан келіп соқса да бой бермейді. Бұл да енді мықтылық қой. Әрине мықтылық. Бұл аттың көкпарға үйрендігендігі. Егер де осындай әрекеттерді көп жасайтын болса, команданың алға шығуына зор мүмкіндігі болады. Гауһарбек аға, осыменен алғашқы тайм аяқталды. Мынау алғашқы таймның үздік сәттері салынды болған байзақтықтар командалық әріптесімен бірінші Қайсар Махамбетов үздік қырынан таныла білген болатын. Сонымен қатар артынша батыс Қазақстанның шабандоздары шеберліктерін байқата білді. Байзақтық Нұржігіт Әбдірақов та бұл алғашқы таймда салынды болған болатын. Енді есеп 3-2. Әлі байзақтықтардың есептеместіруге толық мүмкіндігі бар. Екінші таймды әрмен қарай жалғастырып осы шабандоздардың деңгейін байқайтын боламыз аға.
да бай, малға жарлы болса да айтар сөзге тілге бай. Айтта бар, қайтта бар, қыздарға сәлем айтта бар. Күйлейміз күйеңе, билейміз биеңе. Үлгай арман. Халық сазын жаңғыртушы қоңыр тобының ән кеші. Қазақстан ұлттық арнасында Нұржұман Ықтымбаев. Шал өлмей бізге тыныштық жоқ шығар. Көшкерден өт қой. Керек болса шөп сатып аламыз. Еңбектен кім намыстанады? Назгүл Қарабалина. Еуразия 2006 кинофестивалінің гран-при иегері, халықаралық Фипресси, Ника сыйлықтарының жүлдегері Жанабек Жетіруовтың «Дүние жарық» фильмі. Бүгін. Ардақ тағайын, тағы бір мәрте естеріңізге сала кетеміз. Бүгін біздің студиямызда қонақта белгілі атбегі Гауһарбек Досыбаев. Гауһарбек аға, алғашқы таймның кездесуіне куә болдық. Командалар әзірге тепе-теңдік өнер көрсетіп жатыр. Бірақ Батыс Қазақстан облысының шабандоздары бір ұпаймен алда келе жатыр. Бірақ деңгейлері бірдей болып отыр. Қараңыз, тағы да сол Батыс Қазақстан облысының шабандозы алғашқы 5 қасқа мен 5 қасқа 3-ші салынды салуына егесіне көмегін тигізген арғымақтардың бірі. Жарамды атаген 5 қасқа қара. Бұл енді көкпарға жақсы үйренген жерден. Сол қазір 5 қасқа мен серкені тақымына басып алған Батыс Қазақстан облысының шабандозы Ақтілек Сәрсенов қазір шабуылға шығаруға. Қараңыз қазір мына жерде алдаудың өзінде бір шеберлік қой. Орында лік тоқтай қалып барлық шабандоздарды өткізіп жіберді. Енді бұл жерде ойын ережесі бұзылды. Қарсылас команданың шабандозы келіп белден келіп соқты. Сонымен қатар Ақтілек Сәрсеновтің де дұрыс әрекет жасамаған жөнінде Жамалбек Тұратбек өз ескертуін айтып жатыр. Бірақ ойын әрмен қарай жалғасады. Өте дұрыс. Берді Жамалбек Тұратбек өте әділ шешім жасады. Төреші қашанда болмасын туралығына жүреді. Олар дұрыс бағасын беру керек. Мінекей Байзақ ауданы шабандозы қазір серкені жұлып алды. Мінекей бұл жерде Есжан Құрманбай 1993 жылы туған Үлгілі ауылының шабандозы, жас шабандоз. Қазір шабуылды күшейтіп жатыр. Командалық әріптестерім бұл жерде үлкен көмегі қажет. Себебі Есжан қазір қорғаушылар, Батыс Қазақстандық қорғаушылардың тура ортасында қалып кетті. Алдыға қарай шығуына мүмкіндік болмай жатыр. Мүмкіндігі болмай жатыр. Бірақ командалық әріптесіне серкені көтерткізіп жіберіпті бұл жерде. Нөмір 10-ші шабандоз тақымына басып алған болатын Алмас Сейітов. Тақымы бостау болмады, түсіп қалды аға. Шіркін-ай, бүкіл әлемде барлық спорттардың ішінде осыдан қызық, осыдан керемет, осыдан сұлу ойын бар ма екен? Шіркін-ай, біздің қазақтың көкпарын бүкіл әлемге тарқатып, бүкіл әлем ойнаса, бүкіл әлемнің қызықтауына, тамашалауына, міне не деген ер жігіттердің өнері, не деген аттың өнері бұл жерде көрініп отқан. Байзақ ауданының шабандозы қазір Қайсар Махамбетов қазір серкені тақымына басып алды. Ай әттеген ай, серке ойналан сыртына шығып кетті. Шабуылға шығайын деген еді ағамда жерде. Міне бұл да бір үлкен әдіс. Ана бәрібір далаға шығарып жүретін болғасын, бұны тез арада алаңға тастап кетті. Ойналан сыртына шығып кетті ғой. Көкпар далаға шыққасын қайтып мінекей ортадан бастайды. Жекпе-жек сайысы Жайдар Құралбаев пен әй бәрекелді, тағы да өзі көтерді. Есжан Құрманбай. Жайдар бірінші болып көтерді. Жаңағы кіші денелі арғымақ ешкімге дес берер емес. Осы жекпе-жек сайысы басталғалы бері байқадыңыз ба? Қарсылықтан талмай жатыр. Осы турнирде қаншама мықты жылқылар, оның ішінде жекпе-жектің нағыз үйренген тұлпарларының өзі осы Батыс Қазақстанның тұлпар алдында осал түсіп жатқан сәттерінде байқадық. Көп болып отыр. Осы ат азамат ат. Жақсы екен, жақсы үйренген. Енді осы көкпар тарихында, командалық көкпарда Қазақстан құрамасында 3-1 керемет тұлпар болатын болса, лазер бар, ақжал бар,
Сонымен қатар енді мынау бөдене бар мынау Шымкенттегі. Енді төртіншісі ол осы Батыс Қазақстан тұлпары сол тізімге қосылғалы отыр байқап қарасаңыз. Бұның аты не өзі бұл тұлпар? Бұл енді жирен тұлпар деп ерекше атап қойған Батыс Қазақстанның бойтұмарына айналып отыр бүгінгі күнде. Бойтұмарына айналып отыр. Ортада жекпе-жек сайысаға. Тағы да сол Жайдар Құралбаев пен Есжан Құрманбай шықты. Есжан да әрекет етіп жатыр. Лашына тұлпары мен өнер көрсетіп жатыр. Лашының да сәл әрекеттері бар мынау жекпе-жек сайысында. Бірақ Батыс Қазақстандық шабандоздың тұлпары ерекше ойын көрсетіп жатыр. Оның барлығы сол атты тәрбиелеуде, мынандай жекпе-жекке ілуге үйретуде. Мінекей ат қандай өнер көрсетіп жатыр. Сирктің атының өнеріндей болып тұр ғой. Не деген керемет. Атты жолатпастан. Міне мынау алаңдағы екі шабандоз шетке шықпай ешкімнің кіруге ақысы жоқ алаңға. Екеуі тартысып мінекей өз аман есен алып шықты. Командаласына көтерткіш жіберді. Командалық әріптесі қазандық тура жанына жақындаған кезінде әй бәрекелді мінекей. Бақытжан Дәуренбек қазір мінекей шабуылда жүр. Бақытжан Дәуренбек қалай қылар екен? Тұлпары да сонда бір келіскен арғымақ екен қараңызшы. Ысқыр кесіліп қалды дауысы. Батыс Қазақстан облысының шабандозы ойын ережесін бұл жерде бұзды. Көлінен кеп соққан екен жаңағы байзақтық шабанды. Сол себепті Жамалбек Тұратбеков ескертуін айтты. Бірақ мынау үлкен денелі қарагер айғырмен әлде болса Бақытжан ешкімге бермей жүр серкені. Байтор атты арғымақ екен. Алды артына келген бәрін соғып қорғаушылар өте қатты жұмыс істеп жатыр мынерде. Аттарды қатты қағып Бақытжан алға суырылып шығуына мүмкіндік болмай жатыр ғой. Қорғаушылар қатты жұмыс істеп жатыр. Ойын алаң сыртына ығыстырып шығарып жіберу айла тәсілінде қолданып жатқан сияқты. Ортада қайта жекпе-жек сайысы. Бақытжан діттеген ойын жасай алмады. Тағы да сол Батыс Қазақстанның тұлпары ерекше ойын өнерін көрсетіп жатыр. Жайдар Құралбаев пен Азамат Құлдыбаев. Азамат Құлдыбаев қазір жекпе-жек сайысына ойынға араласты. Боз аққоз атымен араласты. Жирен оған бой берер емес. Қараншы аққозаттың денесірі қаншама ірі. Иә, қаншама ірі. Ал бірақ жирен жолатар емес. Жолатар емес. Төрт тағандап тұрып алды. Сауырын тосып тұр алды. Міне әдемі келіп тұр енді өзін елуге. Мінекей! Әт деген айуа әдемі. Бірақ жайдар әлсіздік кетіп жатқан сияқты. Жайдар әлсіздік. Бірақ Азамат Серкені бар жалаңында жаппай елуге болады. Міне жабылды. Көкпардың қызығына түсіп кетіп талай әңгімелерді айтамай отырмыз. Азаматтар азаматтығын жасап жатыр. Батыс Қазақстан облысының шабандоздары іліп алуға әрекет етіп жатыр, бірақ әлде болса батыс қазақстандықтар қорғанысты күшейтіп Серкені іліп алуына мүмкіндік бермей жатыр. Бір минуттың ішінде көтеріп алып кету дейсіз. Егер де бір минуттың ішінде көтере алмаған жағдайда ортада қайта жекпе-жек сайысы. Жайдар Құралбаев пен Мұсабай Сәрсебаев шықты. Байзақтықтар қайта-қайта мына жекпе-жек сайысына шабандоздары мен тұлпарларын ауыстырып жатыр. Батыс Қазақстанның осы ойын басталғалы бері мынау Жайдар Құралбаев өзі ғана мына күрең тұлпар, жирен тұлпары мен Серкені ешкімге берер емес. Бірақ Мұхаммед Жайдар босты қылды бұл жолы. Мұсабай Сәрсебаев бұл жерде бірінші болып Серкені іліп алды. Мұсабай енді әулета көкпар командасының құрамында өнер көрсетіп жүрген белді шабандоздардың бірағы. Көкпардан спорт шебері атағын иеленген шабандоз. Ірі республикалық жарыстарда сонымен қатар ел чемпионаттарында өнер көрсетіп жүрген азамат. Астындағы жирен қасқа да жақсы екен жануар. Қасқа тұлпары да иә, қарасаңыз шалт қимылдары өте көп. Сонымен қатар мынау қарсылас келген кезінде өзінше бір әрекеттерін жасайды. Көтер дейін деп ай батыстық атсалды. Арадан атсалды.
көтерте бергенде. Арасына атысып тұлпарды салып жіберді, көтерте алмай мына жердегі жата тартыс. Бұл тартыстың ерекшелігі қандай аға? Мынау жата тартыс негізі жақсы ғой. Ал енді жата тартысқа мына жерде анша мүмкіндік бермейді. Неге десең арасына ат салып соған аса мүмкіндік келмейді. Ал енді сосын жылқа тарт, сілке тарт деген тартулар бар. Ал енді мынау Зұлпықарды бұрын кезде Зұлпықар шабандозды бір тартар деп айтатын еді. Бұл қазығұртқа үлкен тойға барып со әбдәкімнің тақымындағы көкпарды бір жылқып тартып көріпті. Сонда әбдәкімнен көкпарды аламаған Зұлпықар со бойда еліне азаматтарын жиып алып қайтып кеткен екен. Бір тартар шабандоз со жерде қолы жүрмей қалған екен. Содан әбдәкімнің атағы аспанда берді. Зұлпықар да тартып аламады деген әңгімемен. Бәрекелді. Мінекей ортада жекпе-жек сайысы. Байзақтық шабандоз бірінші болып Серкенің тақымына басып алды. Оған жармасқан Жәнібек Серкені жұлып алуға әрекет етіп жатыр, бірақ байзақтықтар қазір шабуылда. Қазандықтың тура түбіне жақындады, бірақ Батыс Қазақстанның шабандоздары қорғанысты күшейткен. Қазандықтың жанына жақындатпай жатыр. Мені не деген тартыс, не деген көкпар үшін айқас. Ай, бәрекелді. Бер жағынан командалас адамы барып артын алып жерсе ғой. Мені жаңағы жирен ақжал жануар. Тұлпардың басын бір мәрте айналдырып, бауырын жазып шығып, командалас әріптестерінің көмегін күтсе, бұл жерде байзақтықтарды есептен өсіруге мүмкіндігі болар ма еді аға? Әрине, мүмкіндік болады егер де. Әй, мінекей, бәрекелді байзақтық шабандоз Серкен. Салын, салғызбады. Батыс Қазақстандық шабандоздары мықтылық танытты бұл жерде. Ат үстінде. Бірақ бұл жерде ойын ережесін бұзған сияқты. Төреші төрелігін айтады. Батыс Қазақстан облысының шабандоздарына қазір Бақытжан Серкені тақымына басып алды. Байторы атты тұлпарымен. Байторы осы жаңадан бері шабуылға жүрген тұлпарларын біреді. Мінекей тамаша! Тамаша, салым. Салым болды. Бақытжан Дәуренбеков. 1977 жылы туған, Жамбыл облысы Жуалы ауданы тумасы тұлпары Байторы. Ойынның 37-ші минутында салымға қол жеткізді. Есеп 4-2 аға. Батыс Қазақстан облысының шабандоздары алға шықты. Бақытжан командасына қос бірдей салымды сыйға тартты. Байторында бұл жерде ерекше үлес қосқандығын анық байқап отырмыз. Керемет, аттың барын көрдің ба? Мінекей бұл жолы Батыс Қазақстан командасы өте жақсы дайындықпен келген екен. Міне, қашан да болмасын, еңбектің арқасында осындай жеңіс болады ғой. Ал. Күш шеңберде жатыр Серке. Шабандоздар 1 минуттың ішінде көтеріп алып кетуі тиіс. Байзақтықтар бірінші болып Серкені тақымына басқан болатын, бірақ қарсылас команданың шабандоздары міне тартыс. Не деген тартыс? Жыла тартып шауып кетуіне мүмкіндік бермей жатыр. Батыс менен Байзақ екі жағы тартысуда. Байзақ алып кетті аға. Көкпар Байзақта, бірақ әлде екі жағының тартысында ортада көкпар. Байзақ ауданының шабандоздары намысқа тырысқан болуы тиіс, себебі егер де қазір шабуылды күшейтпесе, бес қасқа қараман тартып келеді жақсы. Ұтылып қалуы әбден мүмкін. Бірақ Серке ойын алаңының сыртына шығып кетті аға. Ой, ат деген ай. Ортада қайта жекпе-жек сайысы. Негізінде байзақтықтарға жекпе-жек сайысын жиі ұйымдастырған түк пайдасы жоқ, себебі мына жирен тұлпарға қарсылық білдіретін тұлпарлар кездеспей жатыр. Мұсабай Сәрсебаев шықты. Жәнібекке қарсылық танытып жатыр. Сол себепті байзақтықтарға тек қана шабуылды мен қорғануды күшейту керек сияқты. Ойын тактикасын байқап қарасаңыз. Ай, жирен, жіберер емес, қара жануар. Төрт тоғанда мынан өткізер емес, көкпарға қарай. Мықтылап тұрып алған. Ай, жануар тамаша.
Мақтылығын танып жатыр. Мақтылығын танып жатыр. Денесі шағым болса да жануар. Не деген мақтат. Үстіндегі шабандоз сәл-сәл әлсіздік қылып жатыр аға. Шабандоз сәл әлсіздік қылып жатыр. Неше үйреніп келеді. Сәл әлсіздік қылып жатыр. Егер де үстінде мынау Әбуғали Әбжаппаров сонымен қатар мынау әжек-кежек сайысын қас шебер Жұлдызхан сияқты мықты шабандоздар болатын болса, бірнеше жойқын соққылардың арқасында осындай тұлпардың көмегімен есе еселей түсуі әбден мүмкін еді аға. Мұсабай да өзіндік бір әрекеттерін жасап жатыр. Айналып келіп, сауырынан соғып, бел ортасынан соғып, алдынан келіп соғып, қарекетін күшейтіп жатыр, бірақ Батыс Қазақстан облысының шабандозы сонымен қатал тұлпар. Қараншы, қорғаудың өзінде де бір шеберлік бар ғой. Бірақ уақыт өте шықты. Берілген жекпе-жек сайысының уақыты аяқталды. Сонымен қатар бүгін кездесудің де уақыты аяқталды тағы. Есеп 4-2. Батыс Қазақстан облысының шабандоздары бүгінгі кездесуде турнирдің 7-ші кездесуінде ерледі, алға шықты. Тамаша. Гауһарбек аға, бұл кездесуде қандай шабандозын сізге ерекше ойын ұнады? Мына Батыс Қазақстанның жігіттерінің ойыны бүгін тасқамал қорғанысымен және жақсы шабуылдау әрекеттерімен 4-2 мен Байзақ командасын жеңді. Ал енді бұл командалар алға баса берсе, келешекте бұдан да ірі салымдарға жету мүмкін. Ал бірақ әлде жігіттерге жетілу керек. Тамаша. Рахмет аға. Гауһарбек аға, бүгін біздің студиямызға келіп өзіңіздің пікіріңізді білдіргеніңізге. Әрдайым көкпарда тұлпарымыз сүрінбесін аға. Көкпарымыз көп бола берсін. Тамашасын көре берейік, қызығын. Ал ардақты ағайын, мен сіздермен келесі аптаға дейін қоштасамын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Қазақтың ұлттық өнері әрдайым дами берсін демекпіз. Аман есен болыңыздар. Көкпарда тұлпарын сүрінбесін ардақты ағайын.